Сәлеметсіздер ме, құрметті 11-ші сынып оқушылары. Бүгін Қазақстан тарихы пәнінен өтетін сабағымыздың тақырыбы Қазақстанның саяси, әлеуметтік және мәдени өміріндегі Қазақстан халқы ассамблеясының рөлі. Сабақтың оқу мақсаты ұлттық бірлікті және қазақстандық бірегейлікті нығайтудағы Қазақстан халқы ассамблеясының рөлін сипаттау. Бүкіл қазақстандық бірліктің бірегей моделін қалыптастыруда Қазақстан халқы ассамблеясы маңызды рөл атқарады. Еліміздің тұңғыш президенті Нұрсұлтан Назарбаев Қазақстан халқы ассамблеясын құру идеясын алғаш рет 1992 жылы тәуелсіздіктің бірінші жылдығына арналған Қазақстан халықтарының форумында айтты. 1995 жылы 1 наурызда Қазақстан халқы ассамблеясына мемлекет басшысы жанындағы консультативті кеңесші орган мәртебесін беру туралы президенттің жарлығы шықты. 2007 жылғы мамыр айында Қазақстан Республикасы Конституциясына бірқатар өзгерістер енгізілді. Қазақстан халқы ассамблеясына конституциялық мәртебе берілді. Ол Қазақстан Республикасы парламенті мәжілісіне 9 депутат сайлау құқығына ие болды. Осы арқылы ассамблеяның қоғамдық саяси рөлі айтарлықтай артты. 2008 жылы 20 қаңтарда президент Қазақстан халқы ассамблеясы туралы әлемде баламасы жоқ заңға қол қойды. Қазақстан халқы ассамблеясы еліміздің саяси жүйесінің толыққанды субъектісіне айналды. Қазақстан халқы ассамблеясы басты міндеті мемлекеттік ұлттық саясатты іске асыру, Қазақстан Республикасындағы қоғамдық саяси тұрақтылықты қамтамасыз ету, мемлекеттік және азаматтық қоғам институттарының этносаралық қатынастар саласындағы өзара іс-қимылының тиімділігін арттыру болып табылады. Бүгінде ассамблея этносаралық келісімді, қоғамдағы толеранттылықты және халық бірлігін одан әрі нығайту үшін қолайлы жағдай жасауға септігін тигізеді. Ассамблея этномәдени бірлестіктердің күш біріктіруін қамтамасыз етеді. Этномәдени орталықтардың Қазақстан халқының ұлттық мәдениеттері, тілдері мен дәстүрлерінің өркендеуін, сақталуын және дамуын қамтамасыз етеді. Қазақстан Республикасының тұңғыш президентіне, елбасына Қазақстан халқы ассамблеясын өмір бойы басқару құқығы тиесілі. Ассамблея сессиясы оның жоғарғы басшылық органы. Сессияны Қазақстан Республикасының президенті қажеттілікке қарай, бірақ жылына кемінде 1 рет шақырады. Сессиялар аралығындағы кезеңде Қазақстан халқы ассамблеясы басқаруды ассамблея кеңесі жүзеге асырады. Кеңеске республикалық этномәдени бірлестіктердің өкілдері, қоғам қайраткерлері, парламент депутаттары, министрлер, облыс әкімдер енеді. Ассамблея төрағасының этномәдени бірлестіктерден тағайындалатын 2 орынбасары алмастыру тәртібімен кеңес ұсынымы негізінде президенттің өкімімен тағайындалады. Ассамблеяның жұмыс органы президент әкімшілігінің құрылымында дербес құрылымдық бөлім болып табылатын Қазақстан халқы ассамблеясының хатшылығы. Хатшылықты бір мезгілде ассамблея төрағасының орынбасары болып табылатын хатшылық меңгерушісі басқарады. Осылайша Қазақстан халқы ассамблеясының мемлекеттік басқару мен қоғамдық қатынастарға қатысуының тиімділігі қамтамасыз етіледі. Қазақстан халқы ассамблеясының сессиясы. Қазақстан халқы ассамблеясының сессиясы жоғары басқарушы орган болып табылады.
мемлекет басшысының төрағалығымен шақырылады және өткізіледі. Сессия шешімін ассамблея төрағасы бекітеді. Сессия шешімдерінде мемлекеттік ұлттық саясат жөніндегі қамтылған ұсыныстар мен ұсынымдар мемлекеттік органдардың міндетті түрде қарауына жатады. Ассамблеяның орта мерзімді келешек стратегиясының тұжырымдамалық тәсілдерін қалыптастырады. Қазақстан Республикасы парламенті мәжілісінің 9 депутатын сайлайды. Қазақстан халқы ассамблеясының сессиясы. Қазақстан халқы ассамблеясының алғашқы құрылтай сессиясы 1995 жылдың наурыз айында біздің ортақ үйіміздегі бейбітшілік пен келісім үшін тақырыбында өткізілді. 1995-2018 жылдар аралығында Қазақстан халқы ассамблеясының 25 сессиясы өткізілді. 2019 жылдың 29 сәуірінде бейбітшілік пен келісім формуласы бірлік және жаңғыру тақырыбында Қазақстан халқы ассамблеясының 27 сессиясы өткізілді. Қазақстан халқы ассамблеясы өзінің 75 жылдық белсенді жұмысында орасан біріктірушілік және зияткерлік әлеует жинақтап, және халықтың дипломатия институты үлгісіне бейімделе отырып, ұзақ даму жолынан өтті. Жалпы алғанда, негізінен ассамблея жұмысының арқасында біздің елімізде этносаралық және конфессияаралық келісімнің бірегей моделі, әрбір азамат этникалық және діни ерекшелігіне қарамастан, Конституцияда кепілдік берілген азаматтық құқықтары мен бостандықтарын толық пайдалана алатындай ерекше сенім, ынтымақ, өзара түсіністік ахуалы қалыптасты. Республикада еліміздің барлық этностарының мәдениетін, тілін, дәстүрін дамыту үшін қажетті жағдайдың бәрі жасалған. Ассамблея қызметі Қазақстанның этносаралық қатынастар мәселелерін тиімді шешетін ел ретіндегі халықаралық беделін арттыруға ықпал етеді. Еліміздегі 100-ден аса этностың басын біріктіретін бірегей құрылым тұрақтылықты сақтап, республиканың ілгерілей дамуы үшін маңызды рөл атқарады. Қазақстан халқы ассамблеясы бүкіл әлемге Қазақстанның этносаралық қатынастар саласында жүргізіп отырған саясатының табысты екенін паш етіп келеді. Бүгінгі сабақ бойынша орындайтын тапсырмаларыңыз. Бірінші тапсырма: Қазақстан халқы ассамблеясы татулық пен бірліктің кепілі деген пікірді ПТМС формуласы арқылы талдаңдар. Білім алушы берілген пікір бойынша позициясын жазады. Берілген пікір бойынша позициясын түсіндіреді. Позициясын дәлелдеу үшін мысалдар келтіреді. Қорытынды жасайды. Екінші тапсырма: кестедегі ақпаратты пайдаланып, идея формуласы бойынша Қазақстан халқы ассамблеясының құрылуын талдаңдар. Білім алушы тарихи оқиғалардың себептерін анықтайды, сәйкесінше дәлелдерді сипаттайды, осы себептердің тарихи оқиғаға қалай ықпал еткенін түсіндіреді, осы себептердің маңыздылығына талдау жасайды. Осы тақырып бойынша қосымша ресурстарға сілтеме. Осымен сабағымыз аяқталды. Келесі сабақта кездескенше сау болыңыздар.